Павлодар облысы өнеркәсібі дамыған өңір. Мұнда қалпауыт зауыттар жылдан жылға қарқын алуда. Сондықтан өндірістік ұшақтардағы апаттарды болдырмай, жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты міндет. Дәл осы бағытта индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті департаменті мен құрылар жұмыстар атқарылып келеді. Былтыр өңірдегі өнеркәсіптік қауіпсіздік ережелері 2558 мәрте бұзылған. Соның 385-і өрескел заң бұзушылық. Олар негізінен металлургия саласындағы кәсіпорындарда орын алған. Мәселен, Әсет Әкімжанов Ақсу ферроқорытпа зауыты, кастинг, КСП стил өндірістік ошақтарын атады. Ведомство заң бұзушылықтарды анықтайды, алайда төтенше жағдайларды алдын алу өндіріс иелерінің міндеті. Мы не можем напрямую сказать, мы выявляем нарушение, но мы же не можем сказать, завтра произойдет это или нет. Бұл заң бұзушылықтарды анықтаймыз. Алайда төтенше жағдайлардың болу-болмауын айталмаймыз. Десе де оларды тіркеу арқылы сәл болса да алдын алуға болатын сияқты. Департамент өкілдері Павлодар мұнай химия зауытының аумағында орын алған төтенше жағдайдың салдарында мәлімдеді. Анықталғандай өрт бастапқы мұнай өңдеу кешенінде ашық алаңдағы құбырда тұтанған. Данный участок технологического трубопровода изъяли. Құбыр желісінің аталған учаскесін алып, химиялық және механикалық сараптамаға жібердік. Аталған құбыр жүйесі 1978 жылдан бері қолданыста. Бастапқы мұнай өңдеу кешенінің модернизациясы барысында да ол алмастырылмады. Өкінішке орай, құбыр желілерін пайдалану мерзімі бойынша регламент жоқ. Данияр Аңдасовтың сөзінше 2016 жылы жүргізілген тексерістердің нәтижесі аталған құбыр желісінің жақсы күйде екенін көрсеткен. Орын алған апаттың себебін тергеу көрсетеді. Мәселенің анық-қанығы келер аптаның соңына дейін белгілі болмақ. Салтанат Нысанбек, Мұрат Әбілмажит, Анатолий Класин, Ертіс-Информ.